Петропавлда жарық болмайды. Әлеуметтік желі мен мессенджерлерді аша қалсаң, осындай хабар көзіңе оттай басылады. Дүйім жұртты дүрбеленге салған деректі алға тартып, жауапты мамандарға жүгіндік. Сөйтсек, шаһарда электр қуатын өшіруге себеп те, қауіп те жоқ. Жазылған мен айтылғанның барлығы қауесет. Қазіргі таңда сала өкілдерінде қажетті техникалық құралдар бар. Тәулік бойы 14 жедел топ кезекшілік етеді. Олар тұрғындарды байбаламға салынбауға және тек ресми ақпарат көздеріне сенуге шақырады.